Арма Гурмин, Хилифер Диахпарат, студия Дархан Рахмжан, Сурда Удармада, Самал Нурон. Қызылорда облысында 400-ден астам бүлдіршіннің атанасы екпе салдыртпаған қазір аймақта ахуал күрделеніп барады. Қызылша жұқтырған адам саны 1000-нан асып кеткен. Жұқпалы инфекция әсіресе балалар арасында өршіп тұр. 90 айынан бастап 6 айлықтан 6 жасқа дейінгі балалар жаппай вакциналаудан өтіп жатыр. Мамандардың айтуынша қызылшамен түскен науқастардың 80% 5 жасқа дейінгі балалар. Ауру асқынған бір бүлдіршін жансақтау бөлімінде жатыр. Қазір облыста 272 адам ауруханада ем алып жатса, соның 233-і бала. Өңірде 18 000 бала қызылшаға қарсы вакцина алған. Именно осы қызылшаға байланысты облыста бүгінгі күні 400-ге жуық бас тартулар бар. Сол атаналарға айтарым, инфекцияны жеңу жолы тек вакцинация жолымен ғана жеңе аламыз. Астанада да жағдай мәз емес. Бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің айтуынша, қызылша жұқтырған балалар мен жасөспірімдердің 93% түрлі себептермен вакцина салдырмаған. Сархат Бесенованың айтуынша, екпе салдырмағандардың 55% өз еркімен бас тартқандар. 25%-ның себебі бар, ал 18% екпе алу жасына жетпеген. Бүгінгі таңда елорда бойынша қызылша жұқтырудың 731 жағдайы тіркелді. Оның 73% 14 жасқа дейінгі балалар. Өзбекстанда 65 баланың өліміне себеп болған Докпр Макс препараты төңірегіндегі дау толастамай тұр. Жергілікті ақпарат көздерінің дерегінше қылмыстық іске куәгер ретінде тартылған тағы бір азамат күдікке ілініп қамауға алынды. Ташкент қалалық соты бұл оқиға бойынша процесті уақытша тоқтатты. Жоғарғы соттың ақпаратына сай енді қосымша тергеу жүргізіледі. Айыпталушылар қатары әлі де толыға түсуі мүмкін. Еске салайық, Докпр Макс деп аталатын жөтелге қарсы сиропты ішкен соң көршелде 65 бала көз жұмған еді. Бұны қамма дәрежедегі... Қазір адамның денсаулығы саудаға айналып кетті. Дәрігерлер таныс дәріханалардағы препараттарды өткізу үшін емді оңды-солды тағайындайды. Мұндайлар заңды түрде жазалану тиіс. Керексіз дәріні жазып берген маман сотқа тартылып жауап береді. Қостанайда көк тайғақтың кесірінен соңғы тәулікте тайып құлап мертіккендер екі есе көбейді. Облыс бойынша жарақат бөліміндегі дәрігерлердің көмегіне 100-ге тарта адам жүгінген. Олардың бірқатары ауруханаға өз аяғымен келсе, енді жедел жәрдеммен енді бірі жеткізілген екен. Көмекке жүгінгендердің тең жартысының сүйегі сынған, дені егде жастағы кісілер. Ну, соответственно, нагрузка на отделение. Біздің бөлімінің жұмысы көбейді, алайда үлгеріп жатырмыз. Тек жоспарлы операцияларда кейінге қалдыруға тура келді. Мамандардың бәрі жедел көмек көрсетуге жұмылдырылған. Өскемен қаласын қар басып қалды. Қазгидромет орталығының мамандары өңірде соңғы 3 тәулікте 1 айлық мөлшерге жуық қар жауғанын жеткізді. Қаланың тазалығына жауапты коммуналдық мекемелер кешеден бері тәуліктік кестемен жұмыс істесе де үлгермей жатыр. Жаңбыр аралас қарды алу үшін барлық арнайы ауыр техниканы жұмылдырылған. Бүгінге дейін 20 000 текше метрден астам қар шығарылды. Ауа райын болжа орталығы шығыста аптаның соңында қатты аяз болатын хабарлады. Сондықтан бүгін ертең қаланы қардан толық тазалап үлгеру керек. Көше тазалауға 116 единица техника шықты, онымен қоса 180 адам шықты. Жұмыстар ұйымдастырылып жатыр. Бір сағат бұрын қар тоқтады. Кеше күні бойы, бүгін түні бойы қар жауды. Тазалау жұмыстары әлі ұйымдастырылып жатыр. Таразда ірі көлемде пара алған прокурорға қатысты сот үкімі шықты. Қалалық прокуратурада аға прокурор әрі әділет кеңесшісі болған Ғалымжан Жақыпов 5 жылға сотталды. Ол былтыр сотталушыны босату үшін оң шешім шығарамын деп күдіктінің жақындарынан 3 миллион теңге талап етеді. Артынша қала дәмханаларының бірінде ақшаны алуға келіседі. Сол сәтте прокуратура мен ұлттық қауіпсіздік комитетінің жасағы қылмыс үстінде қолға түсіреді. Сондай-ақ ол оқ дәрілерді заңсыз сақтау бойынша да кінәлі деп танылды. Бұрынғы прокурор қылмыстық кодекстің 190 бабы 3 бөлігінің 2 тармағы бойынша алаяқтыққа барған. Сот оған 3 түрлі бап бойынша үкім кесті. Әлемнен бірер ақпарат. Индонезияның батыс Суматра аралында вулкан атқылауынан қаза тапқан адамның саны 22-ге жетті. Барлығы
Альпинист жоғалып кеткен тағы бір адамды бүгін іздеу басталды. Бұл жұмысқа 200-дей құтқарушы тартылып отыр. Биіктігі 2891 метрге жететін Марапи жанартауы желтоқсанның үшінде оянып, 3 шақырым биіктікке гүл шашты. Бельгияда темір жолшылар 48 сағаттық ереуіл жариялады. Кондуктор машинистердің жұмысқа шықпай қалуының кесірінен халық жолдарынан қалды. Қаларалық бағытта қатынайтын пойыздардың басым бөлігі тоқтады. Темір жолшылар үкіметтен жалақыны көбейтіп, жұмыс істеуге қолайлы жағдай жасауды талап етіп жатыр. Мен Левен қаласына баруым керек еді, пойыз жоқ. Енді қыруар ақшаға таксимен баруға тура келеді. Үкіметпен темір жолшылардың проблемасынан неге жолаушылар зардап шегуі керек? Осы ереуілдің кесірінен барлық жоспарымыз күл талқан болды. Бірнеше қаланы аралаймыз деп ойлап едік. Енді вокзалда сабылып жүрміз. Елгуралайық, жол саласындағы жұмысшылардың айлығы аз болғандықтан білікті мамандар тұрақтамайды. Ал елде жыл сайын 10 мың шақырым жол жөнделеді. Оның 3600 шақырымы республикалық, қалғаны жергілікті жолдар. Өзекті мәселе көлік министрінің Түркістан облысына сапары барысында сөз болды. Жергілікті халықпен және осы салада еңбек етіп жүрген жұмысшылармен кездескен Марат Қарабаев жергілікті жолдарға қатысты көп сын айтылатынын атап өтті. Жиында көлікті бақылау инспекцияларының қызметі мен темір жолшылар үшін зейнеткерлікке шығу жасын төмендету мәселелері де қамтылды. Ақылы жолдар мен жүру тарифтерінің мөлшері туралы сөз болды. Министр Қазақстанда ақылы жолдардағы тарифтер ең төмен екенін айта келе, алдағы уақытта жолдағы жұмысшылардың жалақысы көтерілетінін жеткізді. Келесі жылдан бастап әкімдік өз есебі, бюджет есебінен бір 15%-ға көтеру жоспарлап отыр. Екіншісі, ол кісілер жаңа аудандарда тағы да бір қосымша жұмыс алып, соның есебін тағы да ақшаны көтереміз, айлығын көтереміз деп тұр. Үшінші мәселе, біздің өзіміздің әрбір жолға бөлінген ақшаның көлемін көтереміз, нәтижесінде айлығын көтеруге тырысатын боламыз. Солтүстік Қазақстан облысында шетелдік тіркеуде тұрған 10500-ден астам автокөлік заңдастырылды. 23 қаңтардан бері Петропавлдағы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына 15635 тұрғыннан өтініш келіп түскен. 1 шілдеге дейін берілген өтінімдер 31 желтоқсанға дейін ғана қаралады. Көп деп айтамын. Күні бізге қазір шамамен 5-6 өтінім беріледі. Тәртіптері сол қалпы қалынған. Көлік Қазақстан Республикасына 2022 жылғы 1 қыркүйегіне дейін кіргізілген болу керек. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Ақпараттың келесі саны 15:00-де, алда ауа райы мәліметі. Армысыздар, студияда Жанерке Мұсан, назарларыңызға 6 желтоқсан сәрсенбіге арналған ауарай мәліметін сынам. Солтүстік өңірдің басым бөлігінде қар жауады, сынап бағанасы Петропавл, Қостанайда күндіз 16-10, түнде 16-13 градус суық. Көкшетау мен Павлодарда түнде -4-1, күндіз Көкшетауда 4 градус суық, Павлодарда 0-ден 1 градус жоғары. Орталыққа тоқталса, Қарағандыда қар жауады, Жезқазғанда күн бұлтты. Термометр бағаны Қарағандыда күндіз +2, түнде -1, Жезқазғанда күндіз 0, түнде 2 градус жылы болады. Шығысқа қарай ойсақ, ауа температурасы Семей мен Өскеменде күндіз +1, түнде керісінше -1 градус суық. Батыстың басым бөлігінде күн бұлттанады, сынап бағанасы Оралда күндіз -6, түнде -9 градус. Термометр бағаны Атырау мен Ақтөбеде күндіз 1-7 градус суық, түнде Атырауда -6, Ақтөбеде 9 градус суық болады. Сынап бағанасы Ақтауда күндіз де, түнде де 1 градус жылы болады. Оңтүстіктің басым бөлігінде күн бұлттанады, ауа температурасы Талдықорған мен Қонаевта күндіз 12-11 градусқа дейін көтеріледі, түнде 1-4 градус жылы. Термометр бағаны Қызылорда мен Түркістанда түнде 4 градус жылы, күндіз Түркістанда +11, Қызылордада 4 градус жылы. Таразда күндіз +14, түнде 4 градус жылы болады. Мегаполистерге тоқталсақ, Шымкент пен Алматыда жаңбыр жауып демалыс, сынап бағанасы түнде 4-3 градус жылы, күндіз Шымкентте +11, Алматыда 13 градус жылы. Елордамызда қар жауады, күндіз де, түнде де 1 градус суық. Назарларыңызға рахмет. Ауа райы құбылса да көңіл күйіңіз бұзылмасын.